Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда жатыр Жандарбек қызы. Оралда шетелдік алаяқ ірі компанияларын кассирлерін алдап, ақша жымқырған 42 жасар Иран азаматы бір айда 4 бірдей мекеме қызметкерлерін арбап, 600 мың теңгедей қаражат ұрлаған. Күдікті өзіне шетелдік кәсіпкер ретінде таныстырып, тауар ұсыныпты. Ал ақшаны ол кассирлердің көзінше алып жүрген. Бүгінде алаяқтық ісімен ұсталған азамат қамауға алынған. Тәртіп сақшылары күдіктіден жапа шеккен азаматтар болса, полиция бөлімшесіне хабарласуларын сұрайды. Кассиршыдан алдап, алаяқтық жолымен мен Қазақстан Республикасының ақшаларын коллекционер жасап жүрдім, коллекцияға алып жүрдім. Мынандай коллекционный купюралар дейміз ғой, біздерде жаңағыдай ограниченный количество выпуска түсетін сондай купюралар сұрап, не деген любой жағдайда жаңағыдай қолына ақшасын алады екен кассирден. Мен келіп өзім қарап жіберейін, көріп жіберейін, мен жаңа ақшаларды жақсы көремін деп қолына алған кезде ол ақшаны, ол саусақтың жылдамдығымен сол ақшаны бөліп, сындырып, ал бір сумманы алып, екінші сумманы қайтарады. Оны деген біздің кассирлар, біздің азаматтар байқамайды. Потому что ол қолын жылдамдығы соншалықтан натренированный, сырттан бірінші қарағаннан ешкім байқамайды. Мотоциклдың қатысымен болатын жол көлік оқиғалары жиілеп кетті. Орал қаласында тағы бір азамат кеше кешкісін ауыр жарақат алып, жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Қазір оған ота жасау жоспарланып отыр. Естеріңізге саламыз, осыған дейін үш баланың анасы осындай апаттан көз жұмған еді. Бүгін марқұм мінген мотоциклді басқарған жүргізушінің де бақилық болғаны мәлім болды. Мотоциклдердің қатысымен тіркелетін жол көлік оқиғаларының жиілеуіне жол ережесін сақтамай, жылдамдықты шамадан тыс асыру себеп болатыны аңғарылып отыр. Соның бірінде Жылаев тас жолында зардап шеккен азамат қазір облыстық аурухана төсегіне таңылған. Скорымен әкеліп, әкелгенде рентген жасап, операция өткенде сынған жері бедро и таранған көз сол жағынан. Үш бірдей баласы артында қалған ана күйеуінің қайтыс болғанына 100 күндей уақыт болғанда осы мотоциклдің апатынан ажал құшты. Осылайша жолдағы қауіпсіздіктің сақталмауы бір күнде бір отбасының балаларын тұл жетімге айналдырды. Ал осы мотоциклдің рөлінде отырған азамат облыстық ауруханада жатырған еді. Өкінішке орай оның өмірін сақтап қалу мүмкін болмапты. Он поступил открытой черепно-мозговой травмой. Ол бас сүйек жарақатымен, сонымен қатар бас мойының ауыр жарақатымен бізге түскен болатын. Кеудесі мен ішкі мүшелері зақымданған. Ота жасалды. Ота кезінде денесіндегі қан жиналған көгерген тұстарды алып тастадық. Бірақ отадан кейінгі екінші тәулікте ол қайтыс болды. Жыл басынан облыста мотоцикл көліктерінің қатысымен 30 жол көлік апаты тіркелсе, оның салдарынан 4 адам көз жұмып, 9 адам түрлі дене жарақаттарын алған. Эльмира Рахмешова, Дәурен Десенбеев, Рустам Жумашев, ТДК 42. Телеарнасы. Орал қаласындағы Еламан пәтер иелер кооперативінің жұмысынан мемлекеттік кірістер департаменті қаржылық заң бұзушылықтар анықтаған. Аталмыш кооператив 2011 жылы су тасқыны зардап шеккендерге берілген тұрғын үйге қызмет көрсетумен айналысқан болатын. Тұрғындар үнемі ақшаны төледік, бірақ оның қайда жұмсалғаны белгісіз деп шағымданып отыр. Ал пәтер иелер кооперативінің төрайымы Гүлшара Опиева болса, бұл жерде тұрғындардың қарызы да шаш етектен екенін айтады. Және мемлекет тарапынан ешқандай қолда көрсетілмеді деп отыр. 5-ші шағын аудандағы нөмір 1-ші үйді асығыс тұрғызған болатын. Оған су тасқынынан зардап шеккен тұрғындар мен апатты жағдайдағы үйлердің тұрғындары орналасты. Бірнеше жыл бойы пәтер иелер кооперативінің қызметіне ақы төлеп келген. Алайда тұрғындар үшін жеделсаты қызмет көрсеткен жоқ және жарықты да айырды. Сондықтан олар Еламан пәтер иелері кооперативін ауыстыруды талап етті. Бірақ әлі күнге ақшаларын қайтарып ала алмай отыр. Пәтер иелері кооперативінің төлемақысы 693 теңгені құрайды. Одан қоса жарық пен жылу желілерін жабдықтау тағы бар. Екеуіне қосымша алып отырады. Бұл жөнінде барлығына шағым жасадық. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы мен шенеуніктер еш шара қолданбай отыр. Төрайым 1000 теңге тағы да төлеу қажет деген нәрсені ойлап тапты. Жылу желілерін жабдықтау кезінде екі үйдің де сорғыш станциялары сынып қалды. Бұл қалай? Сәйкестік пе, әлде басқа жағдай ма? Заңгер Шәкір Суханбердиннің айтуынша, пәтер иелері кооперативімен бұл жағдай алғашқы рет тіркеліп отырған жоқ. Еламан кооперативінің басшысын тағайындаған тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы әлі күнге одан ақшаны қайтарып алуға зауықсыз болып отыр. Проблема заключается в том, что эти дома арендные. Бұл жерде басты мәселе тұрғын үйлердің мемлекеттен жалға берілуінде, яғни пәтер иелері кооперативі қызмет көрсетуде келісімді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығымен құрған.
Қазір Еламан пәтерелер кооперативі әлі күнге жұмысын жалғастыруда. Қарауында бірнеше көп қабатты үй бар. Соның бірі энергетик ауданындағы көп қабатты жатақхана. Бұл үйлерді мен 2011 жылы декабрь айында алдым. Алған кезде бізде жүрлес коммунальный хозяйство любой уақытта үйлерді тапсырған кезде бізге просьба жасайды, чтобы адамдарды заселять ету үшін кто-то должен обслуживать. На основании этого они мне обещали помочь, кумитесуге, кумитесемзде. Айтты, брак ол ешқандай біздеген кумиттерін көрген жоқпыз. Өзіміздің барымызбен, өзіміздің тапқан табысымызбен берген төлеген ашалармен осы 2017-ге сейін сол үйді Еламан кооперативының төрайымы Гүлшара Опиеваның айтуынша, қазіргі кезде тұрғындардың басым бөлігі оған қарыздар. Халықтан жинауға, мысалға 340 мың бір үйге қойдық, бір үйге 180 мыңға, бір үйге 160 мыңға қойдық. Халықтан жинағанда полностью жаңа сусын ашылсы ешкім жинамайды. Бір 20-30 адам берсе, қалғанын бермейді. Акиматтың мысалға бермеген біздің Непал үшін доходымыз есептегенде 4 миллиондай Непал үшін доход. Ол ақша болғанда ешқандай айқайшы болмайды деп, бәрі де керемет болатын. Енді бұл жағдайдың анық-қанығын сот органдары анықтайтын болады. Бірақ қандай жағдайда да тұрғындар өздерінің қалталарынан шыққан ақшаны қайтарып алу үшін тырысып бағуда. Әйтпеген күнде олар жеделсаты менен шатырынан су аққан үйдің қызметін жақсартады деген үмітпен пәтер иелері кооперативі ақшаны тегіннен тегін төлеген болып шығады. Эльмира Рахмешева, Дәурен Десенбеев, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы. Кәмелетке толмаған жас өспірімдер арасында қылмыстық заңбұзушылықты алдын алу мен болдырмау мақсатында арнайы түнгі рейдтік шарасы ұйымдастырылды. Шараға полиция өкілдері мен өңіріміздің белсенді жастар атсалысқан еді. Заңнамаға сәйкес кәмелет жасына толмаған жас өспірімдер ата-анасының немесе заңды өкілінің қарауынсыз 23:00-ден соң жалғыз өзі көше кезуіне болмайды делінген. Шаһарымызда беймезгіл уақытта көше бойын аралаған жастармен күрес жөнінде толығырақ тілші материалына назар аударайық. Шахарымыздың белсенді жастар мен полиция қызметкерлері бірлесе отырып, түнгі уақытта ата-анасының қарауынсыз жүрген жеткіншектерді анықтау мақсатында арнайы рейд шарасын ұйымдастырды. Негізгі мақсат заң талабын сақтамай көше кезген жасөспірімдерді анықтап, заңды өкілдеріне дінаман тапсыру, сондай-ақ шара барысында нөлдік төзімдікті бұзған азаматтарды анықтау еді. Әрине, бұл рейд жұмыстардың мақсатына сәйкес көшеде біздің заңға сәйкес өмірден кейін кәмелетке толмаған жастардың көшеде жүрмеуі, яғни олардың қауіпсіздігі осы бізді алаңдатады. Сол себептен біздер осы жергілікті полиция қызметкерлерімен бірге рейдке шығып жатырмыз. Құқық қорғау саласының мамандары кәмелет жасына толмаған жеткіншектер түнгі уақытта, яғни 23:00-ден кейін ата-анасының қарауынсыз көше бойы мен ойын сауық орындарында жүрмеуі керек деп ескертеді. Құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында ұйымдастырылған шарада беймезгіл уақытта көшеде жүрген 4 жасөспірім анықталыпты. Жазғы кезде кәмелетке толмағандар арасында қылмыстың алдын алу және болдырмау мақсатында бүгінгі күні облыс аумағында барлық жерлерде рейдтік шаралар өткізіп жатыр. Бұл рейдтік шараларының мақсаты ата-анасының лесуінсіз үй-жайдан тыс жерде болмауы және ойын-сауық орталықтарында ата-анасының лесіп жүрмеуі үшін болмауы мақсатында осы рейдтік шаралар өткізіп жатыр. Полиция қызметкерлері түнгі уақытта беймезгіл заңды өкілі жанынан табылмаған жеткіншектердің ата-аналарына қатысты әкімшілік хаттамалар толтырды. Ажар Хамитова, Ербол Аманжин, Александр Грабарев, ТДК 42, телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы, студияда Сергей Уланов. Спасибо, Жудыра. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. В студии Сергей Уланов. Здравствуйте. Гражданин Ирана занимался мошенничеством на территории города Уральск. За один месяц ему удалось обмануть 4 фирмы на 600 тысяч тенге. Иностранец представлялся бизнесменом. Заходил в разные фирмы и предлагал купить у них товар на пробу. После чего мошенник шел к кассе, чтобы расплатиться. Там он входил в доверие кассирше, рассказывал ей о том, что коллекционирует казахстанские купюры и просил пачку денег, чтобы рассмотреть, нет ли там особенных купюр. После этого он брал в руки деньги, допустим, 200 тысяч тенге, рассматривал их и возвращал назад, только сумма была уже меньше. Попросту говоря, он ломал купюры, затем складывал их к себе в карман, незаметно для кассиров. Однако от камер видеонаблюдения ничего не скроешь. Именно благодаря этим одноглазым свидетелям мошеннику удалось поймать.
Хотелось бы обратиться к нашим гражданам, чтобы кто пострадал от действий данного мошенника, чтобы обратились в УВД города Уральска с предъявлением, как говорится, суммы ущерба и заявлением в отношении его. Не исключено, что данный гражданин мог совершить преступление и на территории других областей, других городов нашей страны. Но в Уральске он был задержан, в настоящее время выдворен приемник распределителя УВД города Уральска, ведет следствие. В настоящее время доказано 4 обоснованных подозрений в совершении 4 фактов мошенничества. Благодаря им флаг Казахстана не раз возвышался на международной арене. Лучшие спортсмены стали визитной карточкой области, поэтому в честь профессионального праздника были награждены в торжественной обстановке. В строгом классическом костюме или вечернем платье спортсменов можно увидеть только по особенному поводу. В этот раз им стал профессиональный праздник. Подводя итоги недели спорта, в зале областной филармонии собрали самых активных и выдающихся спортсменов. Аким города Мурат Мукаев поздравил виновников торжества с праздником, заявив, что сегодня спорт входит за рамки одной сферы. Помимо уровня физической подготовки граждан, это еще и показатель экономический, визитная карточка каждой страны. И наши спортсмены проявляют себя с лучшей стороны. В последние годы наши спортсмены добились выдающихся результатов. И этому большой вклад внес и наша область. Мы все помним недавнюю Олимпиаду в Рио-де-Жанейро, когда Даниэль Любесинов и Екатерина Ларионова, наши звезды, наша гордость, подняли дух нашей страны на большую величину. От имени руководства города и области были награждены тренеры команд, ветераны спорта и, конечно же, сами участники. Последним выдающимся шагом спортсменов стала очередная победа нашей сборной на международной арене. Им удалось стать серебряными призерами чемпионата Азии по волейболу. Сами от себя не ожидали выступить хорошо. Впервые как так вот вышли. Ну, как бы мы не считались там фаворитами. Даже когда мы в своей группе были, мы считались фаворитами. И мы должны были как либо со вторым местом выходить, либо с третьим местом. Но мы удачно сыграли с Катаром, мы проигрывали 2-0, выиграли 3-2. Мы как-то почувствовали в себе уверенность. Дальше уже пришло, очень хорошо сложилось для нас. Чтобы добиваться таких результатов, необходимо всегда поддерживать себя в форме, считают сами спортсмены. Быть сильными не только физически, но и бодрыми духом. Марина Горбук, Ербова Маншин, Александр Грабарев, ТДК 42. В Уральске произошло очередное ДТП с участием мотоцикла. Пострадавший водитель госпитализирован. Также медики сообщили, что в реанимации скончался водитель мотоцикла, попавший в аварию 20 августа. На месте этой аварии погибла и пассажирка. Авария с участием мотоцикла произошла на Желаевской трассе. Мотоцикл столкнулся с кроссровером. Сейчас обстоятельства случившегося расследуют полицейские дознаватели. Пострадавший мужчина находится в травматологическом отделении областной клинической больницы. При доставке к нам скорой помощи был выявлен перелом бедренной кости, ушиблена рана и перелом таранной кости слева. Была оказана помощь, блокада, сейчас проводится противоэмболическая терапия, подготовка пациента к оперативному лечению. Также медики сообщили еще одну трагическую новость. Почти неделю они боролись за жизнь 34-летнего Александра Сумкина, который находился за рулем мотоцикла, попавшего в аварию 20 августа. В итоге отец 4 детей скончался. Он поступил открытой черепно-мозговой травмой, ушиб стволовых клеток и тяжелый ушиб головного мозга. Была выполнена операция по удалению гематомы, пластической гематомы, субдуральной. Но, несмотря на проведенное лечение, после операции больной на вторые сутки скончался у нас. Состояние оценивалось как крайне тяжелое, коматозное состояние. Стоит отметить, что с начала года произошло уже 30 дорожно-транспортных происшествий с участием мотоциклов. В них 4 человека погибли, еще 9 получили различные травмы. Роман Копняев, Дурен Дюсембиев, Рустам Джумашев, ТДК 42. В Уральске стражи порядка проверяют, чем занимаются несовершеннолетние в ночное время суток. Сотрудники полиции совместно с общественным объединением выходят в ночные рейды по городу, чтобы проконтролировать соблюдение закона родителями и владельцами увеселительных заведений. Что было выявлено в ходе одного из последних рейдов, расскажут наши корреспонденты.
Положение о том, что несовершеннолетним нельзя находиться на улице в ночное время суток, действует уже давно. И за нарушение его законных представителей детей могут наказать. После 10 вечера детей не должно быть в залах и ночных клубах. После 11 несовершеннолетним нельзя появляться на улице без сопровождения взрослых. Все об этом знают. И тем не менее, зачастую совсем юных мальчишек и девчонок по-прежнему застают в игровых и увеселительных заведениях. Увеселительное заведение, если дети находятся, влечет штраф на родителей в размере 3-месячных расчетных показателей. Дело направляется в суд. Если же несовершеннолетнего задержат без законных представителей на улице, составляется административный протокол. Но здесь уже родители могут отделаться лишь предупреждением. Над выявлением нарушений сегодня интенсивно работают не только сотрудники правоохранительных органов, но и представители общественных объединений. Они уверены, услугам игровых и увеселительных заведений можно найти хорошую альтернативу. Посещают клубы, посещают развлекательные центры, посещают игровые клубы. Я думаю, данное мероприятие дает какие-то свои эффекты. По итогам одного из рейдов было выявлено 5 нарушений. Проводить подобные мероприятия будут на постоянной основе. Поэтому сотрудники полиции советуют родителям следить за тем, где по ночам находятся их дети. Марина Горбок, Ербола Маншина, Александр Грабарев, ТДК-42. Департамент госдоходов выявил многочисленные финансовые нарушения в деятельности КСК «Еламан». Именно этот кооператив занимался обслуживанием домов, в которых поселили людей, пострадавших от паводка 2011 года. Люди просят привлечь к ответственности председателя КСК Гульшару Опиеву, но она утверждает, что жители домов сами должны ей за работу. Дом номер один в 5-м микрорайоне строили спешно. В нем поселили людей, пострадавших от паводка и проживающих в аварийных зданиях. В течение нескольких лет люди исправно платили за услуги КСК. Но лифт в здании не работал, свет отключали. Люди добились смены КСК «Еламан», но добиться возврата денег не могут. Оплата КСК была 690 тенге. В эту оплату КСК, оказывается, входил и свет, и опрессовка. В итоге госпожа Опиева брала отдельно деньги. За свет еще по 200 тенге и за опрессовку. Кого 500, кого 300. Ладно, дело не в этом. Куда бы мы как бы не обращались, чиновникам ходили ЖКХ, везде как бы отвороты, повороты. Она брала суммы баснословные за этот свет. Она придумала взносы 1000 тенге. Эти опрессовки, какие-то там за ремонты, за все. В одном, в двух домах одновременно могли сломаться 2 насоса, за что она тоже деньги собирала. По уверению юриста Шакира Суханбердина, ситуация с КСК «Еламан» неоднозначна. Городской отдел ЖКХ, который сам назначил руководство КСК «Еламан», не требовал отчета за собранные деньги. Проблема заключается в том, что эти дома арендные. В них живут жильцы, не собственники. И договор на обслуживание этих домов заключала именно ЖКХ. КСК «Еламан» по-прежнему продолжает работу, обслуживая несколько многоэтажных домов, в их числе бывшее общежитие «Энергетик». В 2011 году, когда первый, третий, четвертый, пятый дома по 5-му микрорайону аварийщикам когда сдавали, там всего 510 квартир. Из них вот 2 года 180 квартир пустовало. Это она находилась в резерве Акимата. Они вот в последнее время вот аварийные дома, которые строят, их жильцов туда переселять начали только в 2014 году. До этого, я же говорю, 180 квартир пустовало. Значит, КСК доход не имела, не получал доход. А ЖКХ ни одной копейки не платил, ни одной поддержки не делал. Председатель КСК «Еламан» Гульшара Опиева отметила, что это не она должна жителям, а они ей. Сейчас, в данное время, у нас 4,5 миллиона имеются долги от жильцов. Я сейчас готовлю документы, подаю в суд. Сейчас, то время как-то у нас возможности не было, сейчас у меня юристы занимаются этими долгами. В хитросплетениях этой запутанной истории должны разбираться судебные органы. Но крайними в любом случае окажутся обычные люди, которые уже 6 лет живут в доме с неработающими лифтами и протекающими потолками. Роман Копняев, Дурин Дюсенбиев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Это были все новости к этому часу. Спасибо за внимание. До встречи в следующих выпусках.